Су тасқыны болған өңірлерде ауызсу сапасына тұрақты мониторинг жүргізілуде. Санитарлық, химиялық және микробиологиялық көрсеткіштерге 4000-нан астам су сынамасы алынған. Тиісті зерттеу жүргізілген. Денсаулық сақтау министрлігінің хабарлауынша, талдаудың нәтижесі бойынша гигиеналық нормативтерге сәйкес келмейтін 133 сынама анықталды. Эпидемияға қарсы және профилактикалық іс-шаралар шеңберінде комитеттің аумақтық бөлімшелері барлық сумен жабдықтау нысандарына күшейтілген бақылау жүргізіп жатыр. Өңірлерде санитарлық-эпидемиологиялық салауатты қамтамасыз ету бойынша жұмыс жалғасуда.